Жүрек, асқазан, репродуктивтік жүйе, иммунитет, өкпе және қалқанша безі. Мұның барлығын экологиялық табиғи таза өнім Сантель нығайтады. Төмен температуралық экстракциялаудың бірегей технологиясының арқасында балдырлардың барлық пайдалы қасиеттері тек Сантельде ғана сақталады. Сантель өніміне тапсырыс бере отырып, өміріңізді тегін сақтандырыңыз. Сондай-ақ арнайы термоқапшыққа және курстың нәтижелерін көру үшін анализдерді тегін тапсыру мүмкіндігіне ие болыңыз. Сантель – теңіздің сізге сыйлаған денсаулығы. Армысыздар, қадірменді телекөрермендер, эфирде денсаулық сыры бағдарламасы. Біздің бағдарламамыздың мақсаты денсаулығымызға пайдалы ақпаратпен бөлісу. Ендеше, құрметті ағайындар, елімізде әрбір екінші адам асқазан ішек жолдарының дерттерімен ауырады екен. Осы асқазан ішек аурулары жайлы оларды алдын алу және де емдеу тәсілдеріменен бөлісетін қадірлі қонақтарымыз отыр. Соларды таныстыра кетейін. Ақ халатты Абзалжан дәрігер Нұрлан Сағатұлы келіп отыр. Өзінің білікті біліміменен бүгін бөліседі. Және де Сантель денсаулық орталығының білікті маманы Асқар Іздіханұлы да келіп отыр екен. Қош келдіңіздер. Иә, мінекей бағана өздеріңіз ести кеткендей, бүгінгі бағдарламамыз біз асқазан және ішек аурулары және олардың функциялары, жалпы асқазан не үшін керек адам ағзасына, сол жайлы әңгіме қозғаймыз. Енді Нұрлан мырза, сізге енді медициналық тұрғыдан көзқараспен айта кетсеңіз, асқазан жайлы, оның функциясы, сол ішек аурулары, олар қалай пайда болады, оларды алдын алу жайлы және де емделу тәсілдері жайлы қысқаша шолып өтсек. Жақсы, рахмет. Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі тақырыбымыз өте ауқымды. Бұл тақырыпты толық ашып айтып кету қиындау, уақыттың жеткіліксіздігіне байланысты. Қазіргі біздің шағымданып келетін кісілерде жиі кездесетін ауруларға тоқтала кеткім келіп отыр. Оның ең басты гастрит ауырып тұр. Ол гастриттің өзі жеделдеу созылмалы түрлері болады. Одан кейін язва, эрозия, дуоденит, асқазан, ішек, 12 ішек, ісіктер көп кездеседі. Ең басында бұл тамақтану алдында және тамақтану соңында адамның қол жумау, яғни гигиеналық талаптарды сақтанбау. Дұрыс, ең басты сол таза. таза. Ең басты бірінші себептерді сол болып келеді, елемейтін себептерді. Одан кейін асқазанға сол арқылы түрлі сырттан бактериялар түсу және де зиянды әдеттермен шұғылдану. Яғни темекі тарту, арақ ішу, түрлі ашты, тұшты тағамдар жеу, одан кейін майлы тағамдар жеу және де тағамды асығыс ішу, одан кейін тағамның өзін дұрыс шайнамау. Сонымен қатар жаңағы күнделікті жейтін жеміс жидектерімізді тазаламай жеудің өзі де осы асқазан ауруларын алып келеді. Жалпы дұрыс тамақтанбау. Мына енді бағана жоғарыда айтылып кеткен ауруларды тізіп айттыңыз ғой. Енді қазір елімізде кеңінен тарағаны қайсысы? Адамдардың көбісі қайсысымен ауырып келеді? Көбінде гастритпен, язвамен, эрозиямен келеді. Енді осылардың емдеу тәсілдері жайлы айта кетсеңіз қандай еді? Енді емдеу тәсілдері жаңағы ауруды жіктеп кету себебіміз жедел-жеделдеу сатыларында бұл аурулардың себептерін жоюымыз керек біз. Алып келген себептерін, не себепті пайда болды, соны түсіндіріп, соны жою арқылы жедел-жеделдеу сатысында түрлі дәрумендер, сонымен қатар басқа да антибиотик қабыну процестерін басу арқылы емдеуімізге болады. Ал енді созылмалы түрінде ол өте қиын, ұзақ уақытқа созылады. Созылмалы дегеніңіз жалпы менің басқаша түсініп қойыппын. Ол созып, науқасын қаражатын жеп, солай емдегенді де ойлап қаптым. Жоқ. Ол жаңағы аурудың бастапқы сатыларын адам сезбей, жүре беріп барып, асқынып кеткен саты. Мәке енді бұл жерде созылмалы дегеніміз орысша айтқан кезде хронический деп жатады ғой. Иә. Сол ғой. Мысалға қарапайым жағдай, біз тамақты темір қасықпен жейміз. Темір қасықпен жеген кезде ол ернімізге, тілімізге тиеді ғой. Ал адамның сезім мүшелері арқылы асқазанға бір темір баратқан сияқты болады екен да. Сигнал береді сөйтіп. Иә, асқазан ол кезде мына темірді қорытатын өткір сөлдер бөледі. Өкінішке орай темірдің түспеуіне байланысты асқазан бүрлері бір-бірін жеп жатады екен. Алданып қалады дейсіз қасқыз. Иә, асқазан алданып қалады. Негізі атам қазақ білген ғой, барлық тамақты қолмен жеген. Қолмен жеген кезде мына саусақ ұштары арқылы
тамақтың температурасы, тамақтың құрамындағы зиянды пайдалы заттардың баршасын сезіп, саусақтың ұшы миға сигнал береді. Ми асқазанға сигнал беріп, соны қорытуға, ыстық суығына дайын болады. А тамақ қасықпен жеген кезде ыстығын білмейміз, суығын білмейміз, асқазан не болғанын түсінбей ауырып мазасызданатын содан. Сонда да құрметті көрермендер, көрдіңіз, атам ағзамыз баяғыдан біле кеткен екен ғой, қолмен жеп кәдімгідей, шынында да. Бірақ енді әрине қолды тазалап, жуып, өз қолмен жеу керек, біреудің қолмен емес. Мына Нұрлан мырзаның айтқаны, кейбір мына созылмалы кезінде, яғни мына хронический кезінде дерттерді емдей алмаймыз деп отыр. Оны емдеудің жолдары бар. Мына табиғи сантел өнімі арқылы оны толыққанды қалыпқа келтіруге болады. Сантел өнімі көптеген дәрі-дәрмектің орнын баса алады. Құрамында А тобы, Б тобы, С, Е, Д, бұның баршасы асқазанға қажетті дәрумендер. Сондай-ақ бұның құрамында манит және де альгинат деп аталатын қышқылдар бар. Бұл қышқылдарды химиялық ешқандай да жолмен өндіру мүмкіндігі жоқ. Ал бұлардың қызметіне келетін болсақ, альгинат қышқылы адамның асқазанын шлактардан, токсиндерден түгелдей тазарту болатын болса, ал манит деп аталатын полисахаридтің қызметі ол асқазан жасушаларын қайта қалпына келтіру, реттеу. Арнайы өзінің уақытылы курсымен. Қаншалықты хронический бұл емделмейді дегеннің өзінде жақсы күтіммен, диетамен сантел өнімін қабылдап отыратын болса, толыққанды емдеуге болады. Енді Асқар мырзаны тыңдап отырсам, бір сұрақ туды да менде. Жалпы гастрит дегеніміз ол тамақты бірде тойып жеу, бірде мүлдем ашығу салдарынан жаңа асқазан ішіндегі түктер, асқазан қабысқанда сол бірін-бірі жеп қояды да, жара пайда болады. Сонда уже түктер жоқ болады да, гастрит пайда болады. Жаңа жедел-жеделде сол түктің құралуына байланысты қойылған диагноз болып табылады. Сонда бұл осы ауыр кезінде өніміңіздің қандай пайдасы бар? Енді бұл жерде айта кететін жағдай, мына асқазан түктерінің өзі майда жасушалардан тұрады. Енді жасуша деңгейінде қарайтын болсақ, мына сантельдің құрамында А тобының, Б тобының, Б1, Б6, Б12 деген секілді, Д, Е деген секілді дәрумендер бар ғой. Осылар асқазанға тікелей түскен кезде сол асқазан жасушаларын қалыпқа келтіруге көмектеседі. Егер дұрыс қабылдап отыратын болса, енді ол жоғалып кеткен түктердің өзін қайта реттеуге болады бұл арқылы. Бірақ өкінішке орай, міне медициналық дәрі-дәрмектер арқылы ол дәрумендерді, Б1, Б6, Б12 дәрумендерін бірге қабылдай алмайсыздар. Жоқ, мен келіспеймін сізбен. Біздің емдеу сатымызда поливитамин деген болады. Жаңағы айтып отырған В1, В6, В12, А витамин, соларды біз бір сәтте тағайындаймыз. Яғни тамыр ішіне, бұлшықет арқылы беру арқылы сол асқазан ауруын емдейміз. Бір нәрсені есепке алған дұрыс. Тамыр арқылы салған кезде сіздің жаңа салған дәрумендеріңіз ол бүкіл адам ағзасына тарайды. Ол асқазанға қандай да болса бір кішкентай бөлігі ғана жетеді. Ал одан асқазан ауруларының түгелдей қалыпқа келуі өкінішке орай мүмкін емес. Сонда Асқар мырза, сіздің айтып тұрғаныңыз, мынау сантел өнімі асқазанға түскен кезде асқазандағы түктерді, болмаса жасушаларды орнықтырады, қалпына келтіреді. Сонан соң басқа органдарға барып көмектесе береді дейсіз. Ал ондай болса, Асқар мырза, тағы да біздің уақытымыз таяп қалды. Енді өзіңізге бір кішігірім уақыт беріліп жатыр. Осы сантел өнімімен байланысты бөлісетін қызықты ақпаратыңыз бар сияқты. Енді Марат мырза, үлкен рахмет. Мына сантел өнімінің құрамында адам ағзасына қажетті барлық дәрумендер бар. Ешқандай да қосымша дәрі-дәрмек ішудің қажеттілігі жоқ. Сондай-ақ бұның құрамында 39 микро-макроэлементтер бар. Дәрі-дәрмектің құрамында кездеспейтін альгинат, ламинарин, фукаидан, манит деп аталатын полисахаридтер бар. Қазақстанның кез келген нүктесінен тапсырыс беріп алдыртуына болады. Біз үйдің алдына шейін тегін түрде жеткізіп береміз. Және де мына сантельдің сапасын сақтап қалу мақсатында арнайы термосөмкелер арқылы жеткізіледі. Бұл термосөмкелердің бір жақсы қасиеті 3 сағатқа шейін, 4 сағатқа шейін өз температурасын ұстап тұрады. Біз мына қабылдаушыларымыздың баршасын 1 жылға тегін сақтандырамыз. Мына сантел өнімін қабылдамай жатып, бір мәрте толық тексерістен өту мүмкіндігі, қабылдап болғаннан кейін тағы да тексерістен өту мүмкіндігі тегін қарастырылған. Тегін қарастырылады, зертханалық. Екеуін бір-біріне салыстырып, қаншалықты жағдайының жақсарғанын өз көздерімен көре алады. Әр сатылған емделу курсының бір бөлігі балаларға өмір сыйлатты іс-шарасының мына қайырымдылық қорына жіберіледі. Керемет, осындай жақсы жасап жатқан бізге амалдарыңыз жүзеге аса берсін.
Рахмет. Мінекей құрметті көрермендер, біздің уақытымыз өз соңына келіп қалды. Ал құрметті көрермендер, келесі жүздескенше сау, сәлеметті болыңыздар дейміз. Ауырмайық, денсаулықтарымызды қазірден қадағалап жақсылап жүрейік. Жүрек, асқазан, репродуктивтік жүйе, иммунитет, өкпе және қалқанша безі. Мұның барлығын экологиялық табиғи таза өнім Сантел нығайтады. Төмен температуралық экстракциялаудың бірегей технологиясының арқасында балдырлардың барлық пайдалы қасиеттері тек Сантелде ғана сақталады. Сантел өніміне тапсырыс бере отырып, өміріңізді тегін сақтандырыңыз. Сондай-ақ арнайы термоқапшыққа және курстың нәтижелерін көру үшін анализдерді тегін тапсыру мүмкіндігіне ие болыңыз. Сантел, теңіздің сізге сыйлаған денсаулығы.